Filmнің сүрлемінде кейбір көркемдік ойлап табылған нақыштар қолданылғанмен, бұл фильм киелі кітаптық тарихи болған оқиғалардың рухани мән мағынасын ашып танытады. Әлемнің жаратылуы Жүсіп пайғамбар хақында. Айрықша дара тауар Патипар уәзір, солтүстікте мекен еткен мал баққан көшпенді тайпадан шыққан еврей. Ол өте момында төзімді, тура өзінің қалқындай. Сізде өз беделінің қадір қасиетін білетін уәзір үшін бұл таптырмас еңгізді құл болмақ. Расында да сирек кездесетін жай екен. Бұл мал бағатындардың өз тайпаласын құлдыққа сатпайтыны бәріне де белгілі. Соғыстықта қазір бейбіт заман, сондықтан да бұл соғыс тұтқыны бола алмайды. Бұл саған қайтын тап болды, айт кәне, мен оны сатып алдым, маған оны ағалары сатты. Сен бұны дәлелдей аласың ба? Бұл бір оғаш оқиға. Мен саған қара бақырды бермеймін, егер де мұның саған қалай тап болғанын білмейтін болсам. Міне, сатылғанын көлендіратын қағаз, онда ағалардың таңбалар салынған. Мен бұған қалай сенімді бола аламын? Қожайын ол сізге шындықты айтып тұр. Мен өз ағаларым құлдыққа сатты. Бұл солардың таңбалары. Охо, құлға тіл бітті. Бұдан алдын, осы болған оқиғадан біраз уақыт бұрын. Жақып өзінің барлық басқа ұлдарынан көре Жүсіпті жақсы көрді. Себебі ол оның қартайған шағында дүниеге келген еді. Әкесі оған әдемілеп өрнектелген түрлі түсті ұзын шапан тіккізіп берді. Әкелерінің оны өздерінің артық көретінін сезген ағалары Жүсіпті жаратпай, енді онымен жылы сөйлесе алмады. Бунямин, інім, сен не айтасың? Менің шапаным саған ұнай ма? Ағаңның осындай шапаны барын мақтан тұтамысың? 17 жасар Жүсіп әкесінің әйелдері Балха мен Зилпадан туған ағаларымен бірге оның ұсақ малдарын бақсып жүрді. Бозбала бауырларының жаман іс-әрекеттері туралы айтқандарын әкесіне жеткізетін. Жаратылыстың басталуы 37-ші тарау. Әке, неліктен Жүсіпті өзге ұлдарыңыздан көре жақсырақ көресіз? Солай ма? Мүмкін сенің айтқан сөзіңде бір шындық бар шығар, Яхуда. Ол бала сондай беделді иемденген, мен қатты қадір тұтатын. Дегенмен де мен бәрінен артық Буняминді жақсы көрем. Үйдің ең кішісі кенжем емес пе? Анасы қайтыс болып кетсе де, енді ол осы баланың бойында жасап жатыр. Шындығы сол, сені және өзге барлық ұлдарымды Бунямин мен Жүсіппен кем көрмеймін. Сондықтан да сенің айтып тұрғаның бекер сөз, Яхуда. Binaların fiyatlarında tuturup yok. Мұнда келіп анаңа көмектес. Әке, өткен түні мен тағы да түс көрдім. Біз не, мұны тыңдауымыз керек пе? Жүсіп, айта бер. Мен түсімде күн мен айды және 11 жұлдызды көрдім. Олардың бәрі маған тағзым етті. Ал оның мәнісі даналық болмас. Сенің көргенің қандай түс? Біз атаның, туған бауырларың алдына келіп тағзым етпекпіз бе? Ағалары Жүсіпке қызғанышпен қарады. Бірақ әкесі оның айтқанын көңіліне түйіп алды. Сен бекерге әулие боласың, Рубен. Саған кеуіп қалған деп айтып тұрмын ғой. Сихемдегі су көздеріне бару керек. Ақмақ болмаш. Алайда малжанға су керек емес пе? Малжанға су керек дейді ғой. Сихемге дейін жарты күндік жер. Сен мына есек сияқты ақмақ екенсің. Тұрғынды бас, Шимон. Болды, басыл кәне. Ұстама оны, жібер ұстамауды ақмақта. Яхуда, сенде доғар.
Qaranglar. Bizden tüs görgüç bağrımız kele жатыр. Senderge amanlık bolsun bağırlar. Amanda Yusuf. Meni senderge әкем жіберді. Жағдайларын біл, сосын бір хабар маған жеткізді. Айналаңа қараш. Көріп тұрсың ба, қандай қуаншылық екенін? Қуаншылық? Қандай қуаншылық? Сехінде су бар ғой. Байқадың ба, Рубин? Ешқандай да қуаншылық жоқ. Қара ендеше. Қаңсып, кеуіп қалған. Осындайын біліп едім. Қараңдар, шелектің асты намданып тұр. Құдықта су жоқ емес. Жай ғана дауылдан кейін құмға толып қалған. Мұны сендердің білмегендеріңе қайранмын. Құдыққа түсіп құмнан тазартыңдар, сонда судың жеткілікті мол екенін көресіңдер. Өзің айттың, өзің тазарт онда. Керек емес. Доғарыңдар, Яхуда, жіберіңдер оны. Бері алып жүріңдер. Бері алып келіңдер оны. Құдыққа тастаңдар. Жақсылап тәлім берейік оған. Қимылдаңдар қане. Мадияндық саудагерлер. Жүсіп! Ол қайда? Оған сендер не істедіңдер? Сен бе істеген? Сен өлтірдің оны. Өлтірдің? Оны не үшін өлтіруің керек? Қасымыздан кездейсоқ саудагерлер өтті, Мысырға бара жатқан. Жоқ. Әкемізге не айтасың енді? Байқұс бала айдылада даланың тақысына тап болып жыртқышқа жем болыпты. Одан қалғаны тек мына шапан ғана. Жоқ. Сен не, әкесінің еркесі болған осы бала үшін барлық бауырларыңды сатып бермекшісің бе? Бұл айтып тұрғандарың рас па? Рас па деймін саған? Рас, әке, рас. Жақып көйлегінің өңірін айыра жыртып, азалы киім киіп алды. Содан ұзақ уақыт бойы ұлын жоқтап, аза тұтты. Қасына ұл-құздары келіп, әкелерін жұбатпақшы болды. Бірақ ол мен о дүниеге ұлымның қасына аттан қанша қайғырып өтемін деп жуанбады. Әкесі ұлын осылайша жазылап жоқтай берді. Қаны жор ит. Тоқтама. Мысыр. Қаны жор. Бас аяғында. Al ne нәрсе сатып алдың? Ерекше тауар. Ебірейді сатып алдым. Өзі тым жас екен, байқа, шығынданып қалма.
Adalмын де, мұны тек ақылсыз ғана алар еді қожайын. Мен сені сынап көрді деп ойлайсың ба? Ақмақ еместігің анық қой. Бұл әлі менің адал екендігімді білдірмейді ғой қожайын. Адалдықты көзге қарап-ақ оқуға болады. Мына шараптың дәмі бар ғой, тура жылқының зәріндей. Қожайын, мен шараптың аулада сақтаулы тұрғанын байқадым. Я, бұл солай. Шарап күннің астында тұрып ысығандықтан, сол себепті де дәмі қышқылданып кетеді. Мен патшалардың патшасы, перғауының бас қорғаушысы боламын. Маған аса ұлағатты жауапкершілік артылған. Сондықтан да маған уақыт жетіспейді кіріс пен шығысты бақылап, басқа да шаруаға бас көз болуға. Ағаларың құлдыққа сатып жібергенге дейін немен айналыстың? Әкемнің отармалдарын бақтым. Бірақ мені оқу білім көбірек қызықтырды. Білім? Бұл қолдауға тұрарлық, өте тұрарлық дүние. Енді асханаға бар, ондағы малайлар сені тамақтандырады. Жүсіп, ағаларың сені неліктен сатып жіберді? Олар маған қызғанышпен қарады. Оларды ызаландырған мен өзім, бұл жерде аздап болса да менің де кінәм бар. Бара бер. Мен сәтті таңдау жасағанға ұқсаймын. Ол оқып жазалады, және есептеуді де біледі. Оған қоса шыншыл. Расында да сәтті болған екен. Бүгін бұл қойларды базарға шығару керек, бірақ пайда көрем деп айта алмаймын. Туып көбейгенімен жөнді аз береді, оның үстіне бұлардың етін иттер де жемейді. Ал ешкілерге келсек, терісі ештеңкеге де жарамайды. Сүті жоқ, қора қопсы жем шөбі жақсы болғанымен. Мүмкін қателік шағылыстыруда жатқан шығар. Жақсы қошқарларды сатып алсаңыз, малдардың сапасы жақсарар еді қожайын. Бұрын Патипар мырза қойдан пайда көрмейтін. Айтшы, сенің құпияңның мәнісі неде? Осы үшінде жақсы ақша төлейтін адамдар бар. Мен өз қожайынымның құлы болғандықтан бұл құпия менің емес. Бәріңді тыңдап алыңдар. Менің малайларым мен құлдарым. Ендігі жерде мен Жүсіпті бар дүние мүлкімнің басқарушысы етіп тағайындадым. Маған құлақ асып бағынышты болғандарыңдай, оған да барлық жағынан құлақ асып, айтқанына бағынатын боласыңдар. Өз құзырымды білдіретін белгіні оған тапсырамын. Осы арқылы ол бұйрығын жүргізіп, барлығында еркін басқаратын болады. Ал қандай да бір іс үшін ол жауапты тек менің алдымда ғана береді. Мені барлығында түсіндіңдер ме? Жүсіп, қазір күйеуім патша сарайында. Оған малайлар еш нәрсе де айтпайды. Ал Жүсіп дене бітімі келісті, келбетті жігіт еді. Күндердің күнінде қожайынының әйелінің көзі Жүсіпке түсіп, жүр, бірге болайық деп еліктіреді. Бірақ Жүсіп одан бас тартып, қараңыз, қожайыным өз сарайындағы барлық істі маған сеніп тапсырып, еш нәрсемен айналыспайды. Бұл үйдегі малайлардың еш қайсысы менен жоғары емес. Қожайыным өзіңізден басқа ештеңені де билігімнен айырған жоқ. Ал сіз оның жұбайысыз ғой. Сонда мен қалайша сондай ауыр қылмыс жасап, Құдайдың көз алдында күнәға батпақпын дейді. Әйел күн сайын қайта-қайта мазалап, сөз салса да, Жүсіп ешқашан айтқанына көніп, не жақындасқан, не бірге болған емес. Алайда бір күні Жүсіп жұмысын атқарып жүріп, үйге кірсе, басқа ешбір ер адам жоқ екен. Сонда әлгі әйел оның шапанының етегінен ұстай алып, жүр, бірге болайық деп бұйырады. Бірақ Жүсіп шапанын тастай сала, сыртқа қаша жөнеледі. Жүсіп! Жүсіп! Сен өтірік айтасың. Мен не деп өтірік айтуым керек? Мына киім оныкі емес пе? Мұны оған өзің сыйламап бердің. Айтқаның өтірік десең, бұл менде қайдан жүр? Көшпенді құлың мені мазақ етпекші болды. Мен шу көтергесін шапанын тастай тұра қашты. Жүсіп! Ол
Перғауын Жүсіпті ұстап алып, патшаның тұтқындары қамалған түрмеге жапқызып тастайды. Оны торғамаққа қамаңдар, бұлай жүр. Eşten ketpeydi, қалып басып кетесің. Көп ұзамай ондайды елемейтін де боласың. Бұрын кім болғанымды ойлансаң да таппайсың. Ескі әдетіңе бастың ба? Патшалардың патшасы, Перғауынның сарайында бас шарапшы болдым. Менің жауларым болды. Олар менің дәрежемді көре алмай қызғанды. Мүмкін олар сенің мылжыңдығыңнан шаршаған шығар. Олар маған Перғауынның алдында жала жапты. Бұл барып тұрған лас өтірік болатын. Ал патша оларға сенді. Бірақ мен кінәлі емеспін. Сен де айтады екенсің. Мына жерде бәріміз де кінәсіз бейкүнә жандармыз. Жүсіп, Құдайың қайда екен сенің? Жүсіп, мүмкін сен жүріп берерсің менің оғаш түсімді. Түсімде бір жүзім пұтасын көрдім. Пұтаның үш сабағы бар екен. Көгере бастасымен гүлдеп, жүзім пісіп те үлгеріпті. Қолында Перғауынның шарап шетін тостағаны бар екен. Сонда мен жүзімді алып, сығып, шырынын тостағын қағызып, Перғауынның қолына беріппін. Өшір үніңді! Сен, менімен бірге жүр. Бас аяғыңда. Енді көргенсің, жорықсыз қалатын болды бас шарапшы. Мына малдар менікі. Осыларға қарайтын боласың. Еңбегіңе бір-екі артықшылықты иемденесің. Жеке жатын бөлме мен құнарлы тамақ. Қожайын, дәулетті болудың басқа да амалдары бар. Сіз түрме бастығы ретінде тұтқындарға жұмыс істетіп, бұдан өзіңізге пайда сүруіңізге болады. Айта бер. Аш құрсақ әлсіз ауру тұтқындар жұмысқа жарамсыз болғандықтан сізге пайда келтірмейді. Егерде оларды жақсылап тамақтандырып, тазалықта ұстаса, бұдан қожайын ұтылмаған болар еді. Менімен шірмекпестен саудасың келе ме? Алып кеттіңдер оны. Перғауын сенің кінәсіз екеніңді біліп, сені босатуға бұйырады. Бұл 3 күн өткесін орындалады. Көрген түсің осыны білдіреді. Рахмет саған, Жүсіп. Сонымен, мен сол пайданы барынша ертерек иемденгім келеді. Мыналар сенікі. Киіп алуыңа болады. Егерде өзімдегіні жуып алу мүмкін болса, онда осы киімді өзімде қалдырсам ба деп едім. О, неге? Даңқ құмарлығым үшін жазаланып жүрмесем екенмін деймін. Уа, тура 3 күн өткесін. Бұлдар саған қайдан дарыған? Саған ақ жол тілеймін, достым. Мені де ескере жүр, ұмытпай. Алайда бас шарапшы Жүсіптің тілегін есіне алмай ұмытып кетті. Арада 2 жыл өткенде Перғауын түс көреді. Түсінде ол Ніл жағалауында тұр екен. Судан 7 семіз күйлі сиыр шықты да, қамыс құрақ ішінде жайылып жүрді. Мұнан кейін олардан басқа сұрықсыз арық тағы 7 сиыр судан шығып, жағада тұрған сиырлардың қасына келді. Сұрықсыз арық сиырлар 7 семіз күйлі сиырды жеп қойды. Сол кезде Перғауын
oyanıp ketedi. Pirgavun tağda uxtap ketip, qaytadan түс көреді. Ертеңінде ол жанын қоярға жер таппай, Мысырдың барлық балгерлері мен білімпаздарын алдыртып, көрген түстерін айтып берді. Алайда олардың еш қайсысы да патшаның түстерін жорып бере алмады. Саған не үшін төлеп жүрмін? Менің көрген түстерімнің құпиясын ашу үшін емес пе? Олардың қайталанып, мазамдалып, маған ұйқы бермей, азапқа салмас үшін емес пе? Ал сен маған ештеңені айтпайсың. Неліктен? Әміршім, өшір үніңді. Патша ағзам, мен түс жори алатын адамды білемін. Перғауынның алдына баруыңа болады. Көтер басыңды. Маған мына сені түс жори алады деп айтты. Тақсыр, түс жори алатын мен емес. Перғауынның игілігі үшін жоруын Құдай бермек. Көрген түсім мынау. Мен түсімде Нілдің жағасында тұр екенмін. Сол кезде судан 7 семіз күйлі сиыр шығып, қамыс құрақ ішінде жайылып жүрді. Кейінірек мен олардан басқа еті сүйегіне жабысып қалған сұрықсыз арық тағы 7 сиырдың судан шығып келе жатқанын көрдім. Бүкіл Мысыр елінде осындай ұсқынсыз малдарды көрген емеспін. Әлгі арық сұрықсыз 7 сиыр бірінші көрінген 7 семіз сиырды жеп қойды. Бірақ олар семіз сиырларды жеп қойса да, бұрынғысынша сұрықсыз арық күйлерінде қала берді. Сол жерде мен оянып кеттім. Мен қайтадан түс көрдім. Түсімде бір сабақтан әдемі толып піскен 7 масақ өсіп тұр екен. Солардан кейін қатып семіп қалған, сидиған арық тағы да 7 масақ өсіпті. Оларды шығыстан соғып тұрған ыстық жел күйдіріп жіберген болатын. Сидиған арық 7 масақ әдемі, толып піскен 7 масақты жұтып қойды. Мен көрген түстерімді сәугейлерге айтып беріп едім, бірақ олардың еш қайсысы да дұрыстап жорып бере алмады. Ал, не айтасың? Перғауынның екі түсінің де мағынасы біреу. Құдай Перғауынға не болатынын көрсетті. 7 әдемі сиыр мен 7 әдемі масақ 7 жылды білдіреді. Бұл екеуі де бір түс. Олардың артынан келген 7 арық сұрықсыз сиыр және шығыстан соққан желден кеуіп қалған 7 масақ 7 жылдық ашаршылыққа меңзейді. Мысырдың халқын сұмдық жұт күтіп тұр. Мен жаңа айтқандай, Құдай осы түстер арқылы келешекте не болатынын Перғауынға білдіріп тұр. Бүкіл Мысырда 7 жыл бойы молшылық болады. Содан соң молшылықты ұмыттыратын 7 жылды қуаншылық келіп, елді құртып жібереді. Сонда бұл жерде болған молшылық ешкімнің есінде қалмай, елді өте ауыр ашаршылық жайламақ. Перғауынның түсті 2 рет көруі Құдайдың өзі шешіп қойған бұл істі жуырда жүзеге асыратынын білдіреді. Бірақ патша ағзам өз халқын ашаршылықтан құтқарып қала алады. Қалай? Әрбір молшылық жылы өнімнің 5-тен 1 бөлігін азық қоры ретінде бөлек алып сақтап қою керек. Бұл мүмкін емес. Бұл үшін үлкен қоймалар тұрғызу керек. Әрі оларға мыңдаған күзетшілер қою керек. Өйткені өз халқымның қандай екенін білемін, шетінен алаяқтар. Мұның мүмкіндігі бар, патша ағзам. Ақылданалық иеленген қайраты да қажырлы адамның бұл іс қолынан келеді. Егерде сіз басқаруға билік берсеңіз. Билік?
Мына сен түс жору билігін еленгенсің. Бұл үшін сен қандай артықшылықты қолданасың? Ешқандай да. Бұл билік менен емес. Менің Құдайымнан келген билік. Тақсыр, дұрыс айтасыз. Бұл мүмкін емес. Мен ойланып тұрмын. Сіздің бас уәзіріңіз ретінде айтарым, бұл мүмкін емес. Потифар, сен осы адам Жүсіп турасында қандай ойдасың? Ендігі жерде мына адамды бүкіл Мысыр елінің әміршісі етіп тағайындаймын. Осының белгісі ретінде мен оған патшалық мөр бекітілген сақинамды беремін. Оның есімі Сапнат Пане-Ах деп аталады. Ол сендердің билеушілерің, оған бастарың дейіңдер. Сонымен Мысыр еліне молшылық әкелген 7 жыл аяқталды. Содан кейін Жүсіп алдын ала айтқандай 7 жылдық жұтта жетті. Барлық елдерге ашаршылық жайылды. Бірақ бүкіл Мысыр жерінде азып қоры сақтаулы болатын. Жаратылыстың басталуы 41-ші тарау. Біз тіпті Сихемнің арғы жағында да болдық. Барлық жерде қуаншылық, барлық құдықтар кеуіп қалған. Тіпті өзенде. Барлығың бірге Мысырға барыңдар. Ол жақта астық сатып алуға болады. Тым қымбат қой. Ол маңызды емес, бізде күміс молынан жетеді. Күмісті жемейсің ғой. Өз жасыңа сай сөйлесейші, Бунямин. Шимон, менің мысырлықтармен қалай саудаласқанымды көресің әлі. Сен үйде қаласың. Бәріміз бірге барамыз. Әкем солай деген жоқ па? Бунямин, сен әлі тым жассың. Я, ең жасы мен, бірақ оларға қарағанда қылдырақпын. Сен үйде қаласың. Әке, сіз осы балаңызды көптеу еркелетіп жібердіңіз. Әміршім Сапнат Пане-Ах, менің қалқыма шығуда, маған асық сатуыңызды сұраймын, қалқымның аштан өлмеу үшін. Бұлардың төлей алатын алтын күмістері бар ма? Я, әміршім, бар. Қанша қаласаң сонша астықты сатып алуыңа болады. Әміршім ұлы, жұмарттығы да ұлы. Сендер қай жақтансыңдар? Ханахан жерінен біз. Бұл солтүстікте, әміршім Сапнат Пане-Ах. Сендер тыңшыларға ұқсайсыңдар. Тыңшыларға дедіңіз бе, әміршім? Я, тыңшысыңдар. Біздің еліміз молшылықта ма, әлде аштан өліп жатыр ма? Қуатты ма Мысыр, әлде күйреген бе деп көруге келген? Жоқ, әміршім, біз адал адамдармыз. Біз Жақыптың ұлдарымыз. Бізде солтүстікте қуаншылық. Біз өзіміздің ашыққан халқымызға астық сатып алуға келдік. Төлеміне күміс ала келдік. Сендер құлбақташылар, ешқашанда шықпайсыңдар. Сендер тыңшысыңдар. Жоқ, әміршім, ант етейін, біз адал адамдармыз. Сендердің әкелерің Жақып әлі де тірі ме? Я, тірі, әміршім. Ал оның ұлдары қаншау? 11, әміршім. 11 деңдер. Ал мен оның ғана көріп тұрмын ғой. Ініміз Бунямин мұндай сапар үшін әлі тым жас.
Мен астық сатып алуларыңа рұқсат беремін, бүткіл халқыңа қандай да бір уақытқа дейін жету үшін. Бірақ сендер Мысырға қайта ораласыңдар. Сол қайта оралып келгендеріңде өздеріңмен бірге кенженелеріңді қоса алып келесіңдер. Осы арқылы адал екендіктеріңді дәлелдейсіңдер. Сен. Атың кім сенің? Шимон әміршім. Тұтқындаңдар оны. Мен оны кепілдікке алып қаламын. Егерде қайта оралмай інілеріңді алып келмесеңдер, ол өлетін болады. Жүсіп ағаларын таныса да, олар оны таныған жоқ. Ол кезде Жүсіптің жасы 39 жаста алқымдап қалған болатын. Сен не істегелі жатырсың? Біздің азығымыз таусылды. Нан пісіру үшін ұн керек емес пе? Біздер әлі ұзақ жол жүреміз. Әлі қуат керек қой. Рубин, мұна вастық үшін төленген көміс емес пе? Әлдекі мұны қателесіп қапқа салған сияқты. Ешқандай да қатерлік болмаған. Бұл әдейі істелінген мысырлықтар сендерді ұратандыру үшін. Бұл тұзақ. Мен Буньяминді жібере алмаймын. Алайда әке, сабыр. Егерде сіз мені жібермесеңіз, менің ағам Шимонды өлтіреді. Егерде жіберетін болсам, әлгі мысырлық сені майып етпек. Ал бұл қайғыдан қалжырап шаутатқан мені көрге жеткізеді. Ал ағаларым онсыз да мені жақтырмайды. Өйткені бұлардан гөрі сіз мені көбірек жақсы көресіз. Мына жағдайда бұлар мені ендігі бұдан да қатты жек көретін болады. Сіз мені жіберуге тиіссіз. Рұқсат етіңіз. Әміршім. Дастарханды түрлі дәмге толтырдық. Өзіңіз бұйырғандай. Қонақтар ендігі тамақтануда. Тек жалғыз жас жігіттен басқаларының асқа тәбеттері болмаса да. Бұл соның өзі ме? Я, әміршім, бұл ініміз Буньямин. Я, солай, ол өзінің ағаларына ұқсайды екен. Сендер алдамапсыңдар. Өткен жолы қателік болыпты. Я, мен оны білемін. Бұл қателік болды. Сен менің тостағанымнан шығып тұрсың, Буньямин. Өз сондай әдемі екен, әміршім. Мен мұндайды ешқашанда көрмеген екенмін. Оны маған перғауынның өзі сыйға тартқан. Сендер маған өздеріңнің адал екендіктеріңді дәлелдедіңдер. Керек астықтарыңды қалағандарың жалып, аман-есен елдеріңе жетіңдер. Рубин, отыр. Кәннен алыңдар. Мен аш емеспін. Бауырлар, Шимон келді. Сонымен, менің әміршімнің жасаған жақсылығына осылай жауап бердіңдер ма? Сендер зұлымдық жасадыңдар. Әміршім, менің әкемнің Құдайының атынан ант етейін. Біз оны алғанымыз жоқ. Сен және өзге бауырларың алмағанда шығарсыңдар.
Алайда мына жас жігіт. Бұған сен не айтасың? Антетей мен кінәлі емеспін. Сонда кім бұны ауырлаған? Мүмкін қызметшілерім алған шығар, немесе өзім. Кім сонда? Бәрі де түсінікті. Сатып алғандарыңды алыңдар да. Өз елдеріңе қайтыңдар. Ал нелерің осында қалады. Менің құлым болады. Әміршім, жалбырнамын сізге. Жалбырнамын, босатыңыз оны. Орнына мені алыңыз. Осы баласынан айырылатын болса, әкем қайғыдан өледі. Әкемнің өліп қалған тағы бір баласы болған, Жүсіп деген. Ол қалай өлді? Жапан далада оны жабайаңдар жеп кетті. Әкемнің қайғысы сұмдық болды. Енді мына баласын тіріде жоғалтса, ол мұны көтере алмайды. Әкем жақсы кісі, ақылы бәрінен асқан, қайырымды адам. Біздерді жеке қалдырыңдар. Сен өтірік айтасың. Сенің бауырың Жүсіп аңдарға жем болған жоқ. Сен және сенің бауырларың оны құлдыққа сатып жібердіңдер. Міне, сатылды деген құжат. Міне, сендердің сатқындықтарыңның куәлігі. Қалай ойлайсыңдар, бұл құжат менде қайдан жүр? Не, таппадыңдар ма? Рубин, Шимон, мен Жүсіппін. Сендердің бауырларың. Менің анамның есімі Рахила. Әкем Жақыптың өзіне ағасы Есаумен табысуына Құдайдың өзі көмектескен. Бұл шындық. Мұны мен қайдан біле алуым мүмкін, егер де мен Жүсіп болмасам, а? Жоқ, қорықпаңдар. Мен сендерге еш жамандық жасамаймын. Мен Бұняминнің кінәсіз екенін білемін. Тостағанды қапқа салған менің қызметшілерім. Сендерге қорқатын дәнеге де жоқ. Қараңдар, көрдіңдер ме? Мен сендерді кешірдім. Барлығыңды да. Сен қалай ғана кешіре аласың бізді? Бұл Құдайдың ісі болатын. Ол мені осында алып келген. Мына аштықтан бар халқымызды ұлы ісімен құтқарып қалу үшін. Жүсіп, Шимон, Рубин, бәрі де жақсы. Яхуда. Әкеме барып, мені ұлы Жүсіптің тірі екенін жеткізіңдер. Барлық жұртын мал мүлкімен осында алып келсін. Мысырда барлығымыз бірге тұрамыз. Бұнямин, бауырым. Жүсіп ағаларымен қоштасып, сапарға шығарып салды. Олар Мысырдан шығып, Қанахан еліне әкелері Жақыпқа келгенде, оған Жүсіп тірі екен, ол бүкіл Мысырдың әміршісі деген хабарды жеткізді. Ал ұлдарының айтқандарына сенетіндей, Жақыптың жүрегі бүлк етпеді. Олардан Жүсіптің сөздерінің бәрін естіп, оның жіберген күймелерін көргеннен кейін ғана Жақып рухтанып, көзім жетті, ұлым Жүсіп әлі тірі екен. Мен сонда барып, оны өлмей тұрғанымда көріп қалайын деп шешті. Әке, Жүсіп, менің
Менің Oğulginam. балам менің. Балам менің. Azligim. Менің қымбатты балам. Siz Mısırda қалып, менімен бірге тұрасыз. Мен өзіңе Baban Ибраим бабаңның asasını таяғын тапсырамын. Әке, бауырлар, мінекей Құдайдың Жүсіпке берген пайғамбарлық түсі осылай орындалды. Жүсіптің әкесі Жақып Мысыр елінде 17 жыл тұрып, жасы 147-ге жетті. Уақыт сағаты келгенде қайтыс болып, ата-бабаларының қасына аттанды. Ал Жүсіп Мысырда әкесінің үй ішімен бірге тұрып, 110 жасқа толды. Ол кіші ұлы Ефремнің 3-ші ұрпағынан шөпшек ұлдарында көріп, үлкен ұлы Манасадан туған Махырдың ұлдарын бауырына басты. Жүсіп бауырларына: мен жуырда дүниеден қайтамын, алайда Құдай рақымшылық жасап, сендерді осы елден сөзсіз алып шығып, өзі Ибраимға, Исхаққа және Жақыпқа ант беріп, уәде еткен еліне бастап апаратын болады деді. Сол себепті Жүсіп Исраилдің ұрпақтарынан ант алып, Құдай рақымын сүріп, сендерді ешбір шүбәсіз осы жерден алып шығатын болады. Сол кезде менің сүйегімді де өздеріңмен бірге осы жерден ала кетіңдер деп өсиеттеді. Жүсіп 110 жасқа жетіп қайтыс болды. Оның балзамдалған мәйіті табытқа салынып, Мысыр елінде сақталып қойылды. Арада бірнеше жүздеген жылдары өткенде Исраилдің өсіп өніп сансыз көбейген үрім-пұтағы жаратқан иенің қолдауымен Мысырдан лек-легімен көшіп шықты. Сонда Мұса пайғамбар Жүсіптің сүйегін бірге ала шықты. Осылай Жүсіптің өсиеті орындалды.